Облысымыздағы барлық бәсекелес қорлардың арасында жақсы жабдықталып қана қоймай, техникалық базасы мықты қорлардың бірі Халық банкінің зейнетақы қоры. Өңір тұрғындарына 1998 жылдан бастап қызмет көрсететін қордың бүгінгі таңда 250 мыңға тарта салымшысы бар. Өз салымшыларының қамын ойлай отырып, барлық жағдайды жасайтын ұжым тұтынушыларының арасында волейбол ойынан үлкен жарыс өткізді. Алаңда Халықтық зейнетақы қорының белсенді салымшыларынан тұратын облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлері өзара бақ сынасты. Осы ішкі істер департаменті ішінде 50%-дан аса біздің салымшыларымыз бәрі. Содан кейін осы жерде біз осындай жарысты өткізіп жатырмыз. Екі күнге созылған тартысты волейбол жарысы барысында ерлермен қатар әйелдер де үздік ойын өрнегін көрсетті. Салауатты өмір салтын насихаттап, салымшыларына көтеріңкі көңіл күй сыйлаған қор ұжымы жарыс нәтижесінде үздік деп танылған ойыншылармен қатар ең үздік салымшысын да марапаттады. Ол бақандай 10 жылдан бері Халық банкінің зейнетақы қорына болашағының кілтін сеніп тапсырған Асқар Байыспаев. 10 жылдан бері Халық банкінің фондына ақшасын құямыз, стабильный деп ойлаймыз. Бүгін сияқы беріп атыр, үлкен рахмет айтамыз. Әлде де сол пенсионный фондта болатынға сенімдіміз. Сонымен Халықтық қордың бас жүлдесіне ішкі істер департаментінің патрульдік полиция басқармасының командасы ие болса, қыздар арасында полицейлердің қаржы бөліміне бұйырды. Қос жеңімпаз командаға банк ұжымының атынан теледидарлар сыйға тартылды. Жүлделі 2-3 орын алған командаларға да медаль, диплом және бағалы сыйлықтар тапсырылды. Облысымыздың бас полицейі өз кезегінде Халық банкінің зейнетақы қорының ұжымына алғысын білдірді.